Ал Ресейдегі экономикалық жағдайға қарамастан, Қырғызстаннан барған еңбек мигранттары отанына оралуға асықпайды. Рубльдің құнсыздануына байланысты Қырғыз үкіметі азаматтардың жаппай елге қайтуы жұмыссыздықтың өршуіне әкеліп соғатынын айтқан болатын. Ал қазір ел экономикасы мыңдаған адамдарды жұмыспен қамтуға қауқарсыз. Статистика бойынша Ресей жерінде нәпақаз деп арзан жұмысқа жалданған қырғыз азаматтарының саны 530 мыңға жетті. Ал ресми емес көрсеткіштерде еңбек мигранттары 1 миллионға жуық. Ресей көші-қон қызметі мамандарының айтуынша, кезінде қырғыз азаматының орташа жалақысы 500 ақш долларынан асса, қазір рубльдің құнсыздануына байланысты қызметкерлер еңбекақысы әлдеқайда төмендеген. Бірақ оған қарап еліне кетіп жатқан азаматтар жоқ. Если раньше они могли. Егерде кезінде қырғыз азаматтары өзінің отбасына қаржы жібере алса, қазір жағдай өзгерді. Ақша жеке басының жүріп тұруына тамағына ғана жетеді. Ал Қырғызстан үкіметінде құрылымдық өзгерістер болмақ. Парламент депутаттары еңбек, көші-қон және жастар саясатына қатысты министрліктерді департаментке айналдыруды ұсынады. Үкімет өкілдері болса, бұл пікірге түсіністікпен қарап отыр. Мы должны иметь. Бізде көші-қон мәселелерін шешетін тиісті мекеме болу керек. Басқа да министрлік құрамында болғанымен өзге елде еңбек етіп жүргендер жайы назарда болуы тиіс. Алдымен еңбек мигранттарының жайына сыртқы істер министрлігі жауапты болды. Енді депутаттар көші-қонға қатысты мәселелерді ішкі істер министрлігіне тапсыруды ұсынып отыр. Айнұр Ақылбайқызы, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, Қырғызстан.